Елімізде WhatsApp-тың қазақстандық баламасы іске қосылады. Айтыс деп айдар таққан ұлттық мессенджер мемлекеттік тілімізді дамытып, екі адамның емен жарқын пікір алмасуына мүмкіндік бермек. Бұл туралы бүгін орталық коммуникациялар қызметінің кезекті брифингі барысында мемлекеттік тілді дамыту қорының директоры Азат Шауеев мәлімде. Жаңа инновациялық жоба ұлттық нақышпен безендіріліп, ерекше қызығушылық тудыруда. Демек, әркім қазақ әліпбиінің барлық әріптерін қолдана отырып, бірге жетістікті пайдалана алады. Бүгінде еліміз 70% ғаламтормен қамтылған ескерсек, бастама көптің көңілінен шығуы тиіс дейді жобаның басы қасында жүрген мамандар. 90 айында іске қосылуы тиіс тың жобаның қызметі су тегін болмақ. Бұл қазақша, орысша және ағылшынша хат хабар алмасуға мүмкіндік беретін ыңғайлы, заманауи және қолжетімді мессенджер. Айтыс қосымшасының басты ерекшелігі неде? Біріншіден, бұл нүлден тегін және баршамыз үшін қол жетімді. Екіншіден, айтыс қазақша жазғанда латын әріптермен теріп әуре болмай, кез келген тілде қазақша тере беруге болады. Үшіншіден, қорғаныс деңгейінің өте жоғары болуы жолдаған ақпаратымыздың құпия сақталуына толық кепілдік береді.